Сәлеметсіздермен 11 сынып оқушылары, каналыма қош келдіңіздер, каналға тіркеуді ұмытпаңыздар, видеоның соңына дейін көріңіздер. Бүгін мен сіздерге Қазақстан тарих пәнінен 2023 жылғы мемлекеттік емтиханда кездесетін жауаптармен талдайтын боламын. Алдыңғы бөлімде мен сіздерге сұрақтарын қойдым, ендігі бүгінгі видеода мен сіздерге жауаптарын айтатын боламын. Оқушылар бізден билеттің жауаптары өте ұзақ. Сондықтан мен сіздерге қысқа нұсқа түсіндіретін боламын. Бастапқы 20 билеттің 20 сұрағына талдау жасаймын. Келесі видеода 21-ден бастап 40-қа дейін айтатын боламын. Бірінші сұрақ, бізде Қазақстан халқы ассамблеясы қоғамда тұрақтылық пен келісімнің сенімді берік іргетесіне айналды. Сіз бұл пікірме қаншалықты келісесіз? Яғни өз жауаптарын айтатын боласыздар. 95-ші жылдың 1 наурызында ұлттық қауіпсіздік ассамблеясы құрылды. Өзінің қызмет ету кезеңінде бұл маңызды мекеме үлкен жұмыс атқарды. Яғни ассамблея қоғам үшін маңызды функцияларын орындайды. 4 функциясы бар. Көріптіңіздер, қазақ қоғамын топтастыру, еліміздегі ұлтаралық келісімнің сақталуына үлес қосады, Қазақстан диаспораларының ана тілдері мен мәдениеттерін дамыту және де қолдаумен айналысады, мемлекеттік тілді үйрену қажеттілігін насихаттайды. 2008 жылда Қазақстан халық ассамблеясы туралы заң қабылданып, 2014 жылдан бастап еліміздің көптеген жоғары оқу орындарында ққа кафедралар жұмыс істейді. Ал 2015 жылдан бастап елорда мен өңірлерде тұрақты және жүйелі түрде қоғамда келісім мемлекеттік мекемелері ашылды. Бүкіл өмір сүрген кезеңде ққа ұлтаралық қатынастар реттеудің нағыз беделді қоғамдық институтына айналды. Қоғамдық бірлестіктер туралы, мәдениет туралы, Қазақстан Республикасы тілдері туралы және тағы да басқа заңдар жобалауын дайындауға қатысты. Екінші сұрақ. Әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының съезі өркениеттер сұхбаттарының жаһандық алаңы ретінде танылды. Яғни өз пікірлеріңізді айтатын боласыздар. Иә, мен осы мәлімдемемен келісемін. Бейбіт діни қатар өмір сүрудің қазақстандық тәжірибесі жаһандық деңгейде сұранысқа ие болды. Астана діни лидерлерінің кездесуі орны мен диалог алаңына айналды. Қазіргі әлемнің ықпалды саяси көшбасшылар Кофи Анна, Джордж Буш, Тэтчер және тағы басқа Қазақстанда съездер өткізу оның әлемдік қауіпсіздікті қолдаудың маңызды тетіктерінің бірі ретінде мәдениеттер мен өркениеттер диалогын дамытуға қосқан нақты үлесі болды. Енді бұл жерде съезд қай жылы қай айда болды, негізгі мәселелер қандай мәселе қаралғандығы туралы айтылған. Ары қарай үшінші сұрақ. Зар заман ағымы өкілдері көтерген қоғамдық өмірдегі негізгі мәселелерді анықтаңыздар. 19-шы ғасырдың басында ақындар 18-шы ғасырдың ертегі әншілердің өздерінің ерекше шығармашылығымен алмастырды. Бұрын өз отанының шекарасын қорғауға тұрған батырлардың подвигтері мен героизмін жырлаған ақындар енді күнделікті өмірде жеке адамдардың ішкі әлемінің олардың өздері мен іс-әрекетін көрсете бастады. Олардың жұмысының негізгі тақырыптары Ресей империясының аймақтық отарлауымен және де ұлт-азаттық қозғалысымен байланысты болды. Сонымен қатар жаңағы көптеген көтерілістерде басшылық еткен Исатай Таймалұлы, Махамбет Өтемісұлы, Қасымұлы, Нұрмұхамбетұлы Көтібарұлы бастаған жаңағы көтерілістердің туындауына себеп болған. Жауаптарымен сіздерге осы жәймен деп көрсетейін. Өздеріңіз түсініп оқып жазып аларсыздар. Келесі бізде 4-ші сұрақ. Қазақстан нарықтық жүйеге өту жолында кездескен қиындықтарды еңсеріп, әлемдік экономиканың белсенді қатысушысына айналды. Бұл пікірмен келісесіз бе? Иә, мен осы мәлімдемемен келісемін. Экономика саласында жүргізілген реформалар біздің елімізде жоспарлы экономикадан нарықтық экономикаға көшу қиындықтарын еңсеруге, елдің дағдарыстан шығаруға, халықтың табысын ұлғайтуға мүмкіндік берді. 2003 жылдан бастап индустриалдық инновациялық даму стратегиясы іске асырылды. Осы жылдар ішінде елімізде 1000-нан астам жаңа кәсіпорында құрылып, әлемнің бәсекеге қабілетті 30 елінің қатарына кіру міндеті қойылды. Арай 93 жылда 15-ші қарасы ұлттық валюта теңге кезілді, валютаның енгізілуі халықаралық валюталық операцияларды жандандырды. Арай өзінің жауаптарын қарап алыңыздар, дәлелдері бар мына жерде.
ұйымдардың құрамына кірген Шанхай ынтымақтастық ұйымы, Евро қауіпсіздік ұйымдары, Европа одақ ұйымдарына кірген. Ары қарай 5-ші сұраққа көшейік. 20-шы ғасырдың 20-30-шы жылдарында Қазақстанда ғылымдардың техника мен жарысын ғылымдардың дамуына өз үлесін қосты. Пікірмен келісесіз бе? Мен Қазақстан ғылымдары 20-шы ғасыр мен 50-60 жылдарында техникалық және жаратылыстану ғылымдарының дамуына үлкен үлес қосты деген пікірмен келісемін. Мен болмаса келіспейтін болса да келіспеймін деп айтасыздар. 50-80 жылдары Қазақстанда геологиялық, химиялық, географиялық, медициналық, ауыл шаруашылығы ғылымдары табысты дамыды. Мысалға алатын болсақ, 1956 жылы геология ғылымдар институты орталық Қазақстанның бірегей болжамдық металлогендік картасын жасай алды. Қазақстандық ғылымдар батыс Қазақстан аумағындағы мұнай газ ірі кен орнында зерттеуге және игеруге қатысты. Қазақстан ғалымдарының арқасында Ертіс Қарағанды су арнасын салуға мүмкіндік туды. Агроном ғалымдары туралы айтылған. Медицина, ауыл шаруашылық, геологтардың қазбалы пайда жұмыстары туралы, Менделеевтің барлық дерлік жаңағы жер астындағы жүзден астам табиғи ресурстар бар да біздің соның бәрі зерттеген ғалымдар әлі зерттелу үстінде сол туралы бізге қысқаша берілген өздеріңіз жазып алсаңыз да дәптерлеріңізге түртіп алыңыздар. Ары қарай бізде 6-шы сұраққа тоқталайық. Көшпелі мал шаруашылығын технологияларын меңгеру арқылы Орталық Азия халықтарының әлемдік материалдық мәдениеттің дамуына үлес қосты. Бұл пікірмен келісесіз бе? Өздеріңіздің пікірлеріңізді айтатын боласыздар. Көшпелі мал шаруашылығының пайда болуы және дамуы Қазақстанның табиғи және климаттың ерекше жағдайлары халықтық шаруашылық қызметтің сандарының дамуына әсер еткен белгілі. Біздің эрамызға дейінгі 2-ші мыңжылдықтың ортасында қазақ тілі шөлейттенуі басталды. Жауын шашын мөлшері соншалықты аз болды, бұл барлық жерде егіншілікпен айналысуға мүмкіндік бермеді. Күн радиациясының жоғарылауы мезгіл-мезгіл қайталанатын құрғақшылық су мен топырақ ресурстарының шектеулігі өсімдік жамылғысының азаюы мен жем шөп өнімділігінің төмендігі сондай ақ топырақ қабатының эрозиясы бейімділігі адамның әлеуметтік мәдени және экономикалық бейімделуінің өзіндік түрлерін таңдауға мәжбүр болуына әкелді. Жауап өте ұзақ, өздеріңіз жазып алыңыздар, керектілер. Жылқы малының қолға үйретілуі, ботай мәдениет туралы айтылған. Жетінші сұрақ. Көшпелілер мен отырықшылар арасында қарым-қатынастар сыр бойында қала мәдениетінің дамуына ықпал етті. Бұл пікірмен келісесіз бе? Келіссеңіз келісемін, келіспесеңіз оны келіспейтін айтуға айтасыздар. Сырдария оазисінің көшпелі және отырықшы тұрғындар арасында сауда шаруашылық алмасу болды. Металдарды балқыту Қазақстан аумағында қала мен дала тұрақты қолма-қол ақшасыз сауда шаруашылық алмасу жағдайында болды. Сонымен көшпелілерге отырықшы тұрғындардың өнімі қажет болды. Яғни отырықшы тұрғындар да дала өнімдерін алуға қызығушылық танытты. Яғни отырықшы және көшпелі болып бөлінеді. Яғни отырықшы тұрған бір орында отырып егінмен айналысу, ал көшпелі тұрғанымыз бір орында екінші орынға ауысып отыру. Осылай жауаптарын жаза алсаңыздар болады. Өте ұзақ бір сұрақтың жауабы дейтін өте ұзақ. Мен сіздерге жәйменде осылай көрсетіп отырмын. Сегізінші сұрағымыз. Қазақ КСР-ның құрылуы мемлекеттілікті қалыпта келтірудегі алғашқы қадамы. Сіз бұл пікірмен қаншалықты келісесіз, яғни өз пікіріңізді білдіресіздер.
Яме келсемін, келіспеймін, өйткені 1936 жылды Қазақ КСР-ның құрылуы ел тарихында маңызды кезең болды және де мемлекеттілікті қалпына келтірудің алғашқы қадамы болып, 1917 жылдың Ресей империясының территориясында революциялық оқиғалар Қазақстанға да әсер етті. Мемлекеттілікті қалпына келтіру процесі, кеңестердің билігін орнатудан басталды. Азаматтық соғыс бұрынғы Ресей империясының шетіндегі ұлттық мемлекеттің идеясымен санасу қажеттілігін көрсетті. Қазақстан автономиясының білімі бойынша дайындық басталды. 1920 жылы Қазақ АССР-ның құрылуы осы бағыттағы алғашқы қадамы болды. Қазақстан ресми түрде мемлекеттік ретінде танылды. 1920-30 жылдары кезеңде Қазақстан 1930 жылы конституция бойынша одақтас республика Қазақ КСР мәртебесіне көтерілген. Республикаға оның мемлекеттік шекараларының аумағы бекітілді. Яғни 1937 жылы Қазақ КСР конституциясы қабылданып, мемлекеттік биліктің жоғары органы КАЗ жоғары кеңесі болып жарияланды. Яғни КСР. Яғни осылайша Қазақ КСР-ның құрылуы туралы айтылған, жарлықтар туралы айтылған өздеріңіз түсініп жазып алыңыздар. Келесі соған тоғыншы сұрақ, Андронов тайпаларының материалдық мәдениет жетістіктері әлемдік мәдениет дамуына ерекше орын алды. Бұл пікірмен келісесіз бе? Яғни өздеріңіз жауаптарыңызды жасырып. Мен бұл тұжырыммен келісемін, өйткені Андронов тайпаларының материалдық мәдениет жетістіктері әлемдік мәдениеттің дамуына ерекше орын алды. Біздің дәуірге дейінгі 3-ші ғасырдың аяғы мен 2-ші мыңжылдықтың басында материалдық мәдениеттің маңызды жетістіктері доңғалақты көліктің пайда болуы мен қоладан металлургияның дамуы болып табылады. Яғни бұл Андронов мәдениетіндегі дамыған туралы айтылды. Аңшылық, егіншілік, балық аулау туралы. Сонымен қатар баспананың пайда болуы туралы айтылған. Қолөнер, сауда, металлургия. Өздеріңіз жазып аларсыздар. Осылай көшіп өтеміздер. Қысқаша. Оныншы сұрақ, қазақ халқының этногенезінде моңғол шапқыншылығы түбегейлі өзгерістер келді. Моңғол жаулап алу өндіріс күштерінің жойылуымен, адамдардың жаппай жойылуымен қатар жүрді. Қалалар мен ауылдар, сарайлар мен мешіттер қирады. Яғни шапқыншылық кезінде көптеген зардаптар әкелді. Территория, қазақ халқының жаңағы жергілікті түрік халқының антропологиялық типіндегі моңғолиттік белгілері күшейе түсті. Яғни осындай көптеген өзгерістерге алып келді. Келесі 11-ші сұрақ. Қазақ хандығының қоғамдық саяси ойдың қалыптасуында ақын жыраулардың ең маңызды рөлін атқарыңыздар. Яғни бізде ақын жыраулар Жиенбет Марақса, Ақтаймбет Үмбетей, Бұқар жырау туралы Қазтуған, Доспанбет жыраулар туралы, Кіші жүздегі Есімхан, Бұқар жырау туралы. 12. Қазақ ханының құрылуы Қазақстан аумағында тек қана этникалық процестердің заңды нәтижесі. Бұл мәлімдеме тек жартысы ғана дұрыс. Этникалық процестер Қазақ ханының құрылуы туралы маңызды рөл атқарды. Яғни керей мен жәнібек хан бастаған әбілқайыр ханның бөлініп шығып моғолстан жеріне барып хандық құрады. Барлықтарыңыз білесіздер. Яғни жауаптарын жазып алыңыздар. 15-ші ғасырда құрылды.
13-ші сұрақ. Алаш партиясы Қазақ мемлекетін қалыптасуындағы мақсат еткен партиядың бірі болды. Бұл пікірмен келісесіз бе? Яғни Алаш партиясы туралы айтылған, бұл бірінші дүниежүзілік соғыс кезеңінде патша әкімшілігі жергілікті тұрғындардың ұлттық езгісі мен озбырлығын айтарлықтай өсіп, Алаш партиясы пайда болды. Он бағдарламадан тұрды. Қазақ газетінен басылып шықты. Әлихан Бөкейханов пен Ахмет Байтұрсыновтың осы партияны құрушылар. Яғни партия туралы айтылған. Келесі 14. Қазақстанда білім беру жобалары еліміздің бәсекеге қабілеттілігін арттырды. Яғни келісемін, себебі экономикалық даму, білім беру жобалары, білім беру сапасының өсуі ықпал етті. Бұл инновациялар және бәсекеге қабілетті мамандарды оқытуға әкелген. Технологияның дамуы, беделді арттыру, зияткерлік әлеуетті дамыту болды. Келесі 15-ші жылы Қазақстанның ұзақ мерзім стратегиялары сапалы экономикалық дамуын алып келді. Қазақстанның ұзақ мерзім стратегиялары сапалы экономикалық дамуын алып келді. Бұл мәлімдеме өте дұрыс, яғни бүгінгі таңда 2030-2050 стратегиялары қарқынды жұмыс жасау үстінде. Яғни 2030 стратегиясы жеті бағыттан қарастырылды, яғни сол бағыттар бойынша жұмыс жасау. 97-ші жылы қабылданды. Келесі сұрағымыз біздің өте ұзақ біздің жауаптары. 16. Қыпшақ хандығы туралы айтылған, яғни 11-13 ғасырларда Еуразияның геосаяси картасы түбегейлі өзгеріс әкелді. Тарихи деректерге сүйенсек, 11-13 ғасырларда Қыпшақ хандығы Еуразия геосаяси картасын айтарлықтай әсер етті. Яғни аумақтық тарылуы, әскери жолап алулар, экономикалық әсері, мәдени діни салалары, саяси салалар сияқты 5 жағынан өзгеріске алып келді. 17. Мәдени генетикалық код жаһандану дәуірінің ұлттық ерекшеліктерін сақтап қалуы кепілі. Генетикалық код мәдени тұрғысынан қарастырылды, яғни біз қазақ дейтін ұлттың салтын, дінін, тілін, салт-дәстүрін барлығын сақтап қалуымыз керек. Біз егер де ол жойылса, мемлекет түп тамырымен жойылады. Яғни генетикалық код деген осы бізде. 18. Қазақстан мәдениеті халықаралық ынтымақтастығын дамыту туралы әлемге танылу. Қазіргі Қазақстан ұлттық жаңғыру кезеңінен бастан кешуде, сондай-ақ ұлттық қолөнер, әдет-ғұрыптар, ұлттық спорт түрлері титулды дін, ұлт, білім және қазақ тілі қайта жаңғыртуда. Тарих ағымында Қазақстан өзінің ғасырлар бойы бай және алуан түрлі мәдени мұраға ие қарқынды дамып келе жатқан заманауи мемлекет ретінде сенімді түрде жарияланды. Моңғолдардың Орталық Азияны жаулап алуының көшпелілер әскери әкімшілік басқару жүйесіне үлкен өзгерістер әкелді. Яғни 13-ші ғасырдың басында Орталық Азия жаңа моңғол әскери феодалдық мемлекетті құрды. Яғни мемлекет жүйе оң қанат, сол қанат, орталық болып, әр округ болып бөлінген. Шыңғыс хан заңдарына ясым. Біраз осандар болады. Моңғолдардың астанасы туралы айтылған, төрт ұлына бөліп берген жүйелер туралы айтылған. Келесі соңғы 20-шы. Орта Азия республикаларының ұлттық мемлекеттік шекараларын межелеу, қазақ жерлерінің біртұтастығын қалпына келтіру. Бұл пікірмен қаншалықты келісесіз? Яғни 20-шы жылдардың Қазақстан тарихында маңызды сәт бұл 1924-25 жылдардағы Қазақстан мен Орта Азияның ұлттық аумақтық бөліну болып табылады. Осылай жауаптарын жазып алсаңыздар болады. Оқушылар, бүгінгі менің видеомда 1 мен 20-шы сұраққа дейін жауаптарын талдадым. Келесі видеода 21-ден 40-қа дейін болады. Егер де сіздерге пайдаларыңызға жараса, достарыңызбен бөлісіңіздер, каналға тіркеуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.